Бакс тұр. Не болды? Максим мен Риман келмегеніне 3 күн болды. Оларды іздемесек. Дұрыс айтасың, оларды іздемесек. Соның әйтпесе олар табылмайтын сияқты. Кеттік. Біз айтпақшы ауыл тауып едік қой, сол жерге барайық әйтпесе. Олар бәлкім сол жерде шығар. Айтпақшы ол ауыл қайда еді? Жүрші, мен айтпақшы ол мына. Я мына таудың арғы жағында. Кеттік. Сен артымнан еріп келетсің ба? Иә. Мына жерде қойлар бар екен. Олар азық іздейміз деп бір нәрсе көрінген сияқты. Мына таудың емес, былайнайын айналып өтсек те болады. Сен тау бойымен кетіп барасың ба, жоқ менің артымнан ба? Ауа шыға алмай қалдым. Менің артымнан ер. Сегізді аласың. Әйтеуір ауылға келдік. Оның үстіне жаңбыр жауып және түн батып кетті. Тоқтаңдар. Мына жерде аралайық. Максим мен Джонни осы үйлердің бірінде. Мына жерде жоқ сияқты. Мына үйде бұл үйде де жоқ. О, тоқта. Мына жерде қан бар. Қан? Иә, сонда бұлар. Бұл ауылда ешкім жоқ па сонда? Қырғын болған сияқты, терезелері сынып тұр. Қан, тоқта. Қан мына жерден тоқтапты. Мына сандықты ашып көрейік. Мына сандықта заттар бар екен, сен алшы. Ал мен мынаны сындырайын. Мә саған мына торда бір. Мен мынаны сындырайын. Алдым заттар. Тоқта, мына жерде бір нәрсе болуы мүмкін. Өйткені қан осы жерден тоқтап тұр. Сынды. Жоқ, тағы да қан жалғасты. Және саты. Максим! Сендер кімсіңдер? Бұл мен. Бакс және мен қасында Джонни. Бұл біз. Ақсатқан ауыл. Бұл ауылда бүкіл тұрғындарын өлтіріп, ақ көзді біреу бізді қинап осы жаққа қамап кетті. Реймон ауру. Мәссаған. Реймон тұр. О, ашылды. Мәссаған, Реймон тұр. Жылдам. Реймон, сен ауырған үстіндесің бе? Қорқамақ қалдым. Шыға жіберіңдерші. Бұны сындыру өте қиын. Секіріп көр. Жарайсың. Кеттік, бұл жерден табанымызды жалтырайық. Олар біздің бүкіл тамағымызды, заттарымызды, кемемізді бүкіл алып кетті. Олар кімдер? Ақ көзді бір адам және оның жанында Эндермен бар. Жылдам, жүр. Мәссаған, жаңбыр. Жүр жылдам. Мәссаған, сен. Біздің қарымыз ашты, біз 3 күн бойы еш нәр таппадық. Тоқтаңдар, мен мына жерден нан көрген сияқты едім. Мәссаған, нан берші аналарға. Джонни, сенде нан бар сияқты еді ғой. Берші. Саған енді шыдай тұратын шығарсың, Максим. Мына Реймонға беру қажет, өйткені Реймон өте ауыр хал үстінде. Тіпті сөйлей де алмай қалыпты. Оған үлкен қиындық туған сияқты. Әйтеуір дегенде де үйімізге де жеттік. Тоқта, Максим сандырақтады ма жоқ әлде оның айтқан шындық ба? Шындық секілді ғой. Оның көзі әппақ адам. Бір қарасын қиялға жайып сияқты. Тыныш, мазалама, ой ерге тұрма. Ұйықтасын, өте қатты шаршады олар. Олардың айтқандары бір жағынан сандыраққа ұқсайды Максимдікі. Ал Реймон болса мүлдем сөйлеуге де шамасы жоқ. Көзі әппақ адам және де қасында қара бойы ұзын жан деді ол. Ол не тағы? Мынаны да сол істеген ғой. Мәссаған. Және де айтпақшы қат бар емес пе? Құпия және аралыма қош келіңдер деген. Демек расымен біз жалғыз емеспіз. Оның үстіне ана ауылда да ешкім жоқ. Жарайды, біз өзіміздің кепемізде жатайық. Ал бұлар осы жерде тынықсын. Кеттік. Кепеміз қайда еді біздің? Әнекей, көріп тұрмын, жүр кеттік. Кеттік, әнекей. Джонни, мен қасымнан келетсің бе? Соға басып кеттім мен. Шықтым. Сені күтем. Мәссаған, мына жерде тіпті жарық та жоқ.
жарайды. Жақсы. Сен де жат ана жақта. Мен де ұйықтайын.